Ресейлік продюсер Бария Лебасовтың жанұясы тағы бір жанмен толықты. Өнересінің жұбайы Виктория Максимова Алибасовқа шекес торсықтай ұл сыйлаған. Бес рет отбасын құрған 68 жастағы продюсер екінші баласын Иван деп атапты. Бари Каримовичтің қазіргі жары 29 жастағы Вика бастапқыда продюсердің баспасөз хатшысы болып қызмет атқарып, соңында арадағы қарым-қатынас махаббатқа ұласқан екен. Ал жақында ғана қызды болған Сәкен Майғазиев биыл халықаралық әйелдер мерекесіне әзірлікті ерте бастады. Музарт әншісі мейрам қарсаңында бір емес 500-ден астам аруға сыйлық жасаған. Ал серінің жомартығына риза болған сылқымдардың қуанышында шек жоқ. 8-ші наурызға сыйлық жасап, өзінің әнін арнап келгеніне біз өте алғысымызды білдіреміз. Тек қана әнімен ғана бізді тебірентіп қана қоймай, оның үстіне үлкен тәлім тәрбиеге құралған бір сәтті кездесу болды. Сәкен Майғази бүгін Қыздар педагогикалық университетінің студенттерімен кездесіп, сырлы сұхбат берді. Десекте гастрольдік ән сапарлар мен топтың өзге де жұмыстары әншінің тыңдармандары мен жиі жүздесуіне мүмкіндік бере бермейді. Бірінші орында Музарт тұрғандықтан міндетті түрде санасам, сосын бос кезімді ыңғайлауға тырысам, Аллаға шүкір, ұсыныстар көп түседі. 500-ге жуық арумен жүздесіп жолданған әр сауалға жеке тоқталып жауап берген Сәкен сері жұбайы мен қос қызына биыл 8-ші наурыздағы тартуын әзірлеуге ерте қамданған. Мерекелер жақындаған күндерден бастап бірдеңе алу керек деп бастайтын тұғын. Бірақ осы жолы жеткізбей 1-ші наурызды өзім сұрадым, не сыйға тартайын дегенімде енді ойбай бұл аяқ астынан қойылған тосыннан сұрақ болып қалды, мен ойланайын онда деді. Сосын енді жақындағанда өзі ойланса, енді ойлансын ойланбасын, мен қаржылай ақшалай сыйлық тарту етемін. Ал әншіні арулар ордасы сый сияпатсыз қалдырмады. Сәкен аталмыш оқу орнының құрметті төс белгісін иеленді. Тек сыйлық қонақтарға береміз деп қуантып қойды, Аллаға шүкір. Рахмет айтамын. Қыз баланы тәрбиелеу бір ұлтты тәрбиелегенмен бірдей дейді. Ендеше осындай саналы қыздарымыз, иманды қыздарымыз, білімді қыздарымыз көп болсын. Қазаязбай, Юлдаш Құдайбергенов, Ревью жаңалықтары.